2020 жылы Қазақстан экономикасының нақты секторы 2%-ке өсті. Бұл COVID-19-ға байланысты қатаң шектеу шараларына қарамастан мүмкін болды. Бұл туралы бүгін мәжілістің жалпы отырысында Қазақстан Республикасы үкіметінің 2020 жылғы республикалық бюджетінің атқарылуы туралы есебін талқылау кезінде қаржы министрі Ерлан Жамаубаев мәлім етті. Оның айтуынша бюджеттің басым бағыттары төтенше жағдай кезінде азаматтарды және нақты секторды қолдауға, іскерлік белсенділікті сақтап қалуға арналған шараларға жұмсалды. Экономикалық өсім қалпына келтіру бойынша кешенді жоспар қабылданды. Зардап шеккен салалардан шамамен 700 мың кәсіпкер салықтық ынталандыру мен жеңілдік шараларымен қамтылды. Шағын және орта бизнес кредиттері жеңілдетілген шарттармен қайта қаржыландырылды. 40 мыңға жуық жобаға арзандатылған кредиттер берілді. Зардап шеккен салаларда қарыз алушылардың 80% кредиттер бойынша төлемдерін кейінге қалдыру мүмкіндігін алды. Осы шаралар жұмыспен қамту мен іскерлік белсенділікті сақтауға ықпал етті. Сала басшысы бюджет түсімдері 100.3%-ке орындалып, 12 триллион 49 миллиард теңгені құрағанын жеткізді. Сондай-ақ әлеуметтік шығыстар 2019 жылмен салыстырғанда ұлғайып, 6.6 триллион теңгені құраған. Министр бұл республикалық бюджеттің жалпы көлемінің 47%-ін құрайтынын атап көрсетті.